9 жасқа дейін тіл қатпаған америкалық Габриэл атты аутист баланың Димаштың әндерін тыңдап сөйлеп кеткеніне куә болдық. Ал арбаға таңылған мына жеткіншектің аяққа тұруына Қайрат Нұртастың орындайтын әндері сеп болған. Кей адамдардың музыканы құдіретке, тылсым күшке теңейтініне осы жайттерден соң ойлана бастайсың. Әлде бұл жай ғана сәйкестік пе екен? Мамандар не дейді? Иә, музыканың емдік қасиетінің бар екендігіне біз күмән келтіре алмаймыз. Алайда аталмыш жағдайларды тылсым күшпен байланыстырудың реті келмес. Емдеудің бұл әдісін ғылымда музыкотерапия деп атайды, яғни музыкамен емдеу. Батыс ғалымдары көптеген зерттеу жүргізу арқылы кейбір әуендердің адам ағзасына емдік әсері бар деген шешімге келген. Елордадағы ана мен бала орталығына келіп көрсеңіз, онда кіреберістегі фортепианода ойнап, көпшіліктің назарын өзіне аударып жүрген жас музыкант жайында білетін боларсыздар. Олай болса танысып болайық, есімі Асқар, жасы 16-да. Бойындағы бар өнерін екі жолда қолдануға ниет еткен ол, пианинода жайдан жай ойнап жүрген жоқ. Ол терапия жүргізуде, яғни классикалық музыкаларды ойнау арқылы адамдардың оңалуына септігін тигізуде. Мен пианино ойнауды 10 жасымнан үйрене бастадым. Бұл менің хоббиім. Көбіне Моцарт, Бетховен, Бахтың шығармаларын ойнауды жақсы көремін. Музыкалық терапия жайында естуім бар еді. Осы нәрсе есімнен шықпаған соң жүзеге асыруды ойладым. Осы ана мен бала орталығында күнделікті фортепианода ойнап, адамдардың емделуіне аз да болса өз септігімді тигізуім керек деген шешім қабылдадым. Музыканы емдік мақсатта қолдануға болатынына көз жеткізген орталық басшылығы жастарының бастамасына бірден қолдау білдірген. Бір күні біздің бір әріптесіміз айтты, осындай баламыз мектепте оқитын, фортепиано ойнайды, егер ойнап келуге бола ма деген секілді сондай бір ұсыныс түсті. Сол уақыттан бастап Асқар күнделікті бір сағат, күніне бір сағат келіп, жұмыс күндері келіп ойнайды. Жалпы я көптеген осындағы балалар келіп астыға түседі, емдік бос кезде осы баланы келіп тыңдауға келеді. Жалпы осы коллегаларымыз, я әріптестеріміз келіп айтып атады, рахметін айтып атады. Осы бала келгелі бізге күнделікті уақытын тосып отырамыз, қашан келіп ойнап береді екен, көңіл күйіміз жақсарды. Музыкалық терапияның оң нәтижесін көргендердің бірі Арстанбековтер отбасы. Олар кейіпкерімізге дән риза. Соңғы кездері баламның ұйқысы нашарлап, тәбеті болмай жүрген болатын. Ана мен бала орталығында Асқар есімді жігіт музыка терапиясы өткізетінін біліп келіп жүрміз, күнде қалдырмайды. Оның нәтижелерін көп күттірмей беріп жатыр, баламыз ұйқысы жақсарып, бізге деген қарым қатынасы жақсарып, тәбеті ашылып жүр. Өзім естуімше осы құрсақтағы балағыдан бастап жаңағы музыка терапиясын берсен, классикалық музыкаларды тыңдатсаң, мінез құлқының қалыптасуына көмектеседі дейді. Соған енді кішігірім болса да көзім жетіп жатыр. Жастарын шетелдік шығармаларды ойнап қана қоймай, Абайдың музыкалық мұрасында насихаттап жүр. Асқардың жоспары көп. Алдағы уақытта өзінің авторлық композицияларында жарыққа шығармақ ниеті бар. Дарынды кейіпкеріміз өзі секілді музыка саласында жүрген өнерпаздарды қолдан келгенше адамдарға көмектесуге, музыка терапиясының пайдасын дәріптеуге шақырады.